Ассалаумағалейкум, құрметті Ер қанаты бағдарламасының көрермендері. Бүгін бағдарламамызда нағыз ер жігіттерге, ер азаматтарға арнағымыз келіп отыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, мен тәуір атты сәйгүлікке жайдақ мініп келіп отырмын. Жайдақ мінудің пайдасын барлықтарыңыз білесіздер, денсаулыққа өте пайдалы. Ата-бабаларымыздың 70 байы, 80 бай, тіпті 100 бай деген балалар болған. Сақалы ағарып, күміс сақал шала танса да, жастары 70-тен 80-нен асқанда сәби сүйіп, сәбидің иісін иіскеп отырған ғой шіркін. Оның барлығы не үшін десеңіздер, әрине біз қазақ аттың жанында, түйенің қоңында өткен халықпыз. Қазіргі таңда көптеген жүйке ауруларына да қатысты ем ретінде атқа мінуді қолданып келеді. Сонымен қатар атқа міну баланың денесінің шымыр болып өсуіне, әрі бойына батырлық рухын сіңіруде де өзіндік орны бар. Сондықтан да атқа мінудің ер азаматтарға пайдасының зор екендігін бүгін біз сізбен бірге білетін боламыз. Жайдақ мінген кезде сіздің жамбас аймағыңыздағы қан айналымы жақсарады. Асыл жануардың негізі дене температурасы адамға қарағанда 1,5-2 градусқа жоғары болғандықтан жайдақ отырған кезде аттың ыстығын сезесіз. Атпен тікелей байланыста боласыз. Сонымен қатар аттың тері бойыңызға сіңеді. Ал бұндай емді сізге ешқандай да медицина бере алмайды. Ал енді құрметті ер азаматтар, ең біріншіден атты қыздырып, кәдімгідей арқасын терлетіп алғанымыз абзал болады. Одан кейін екіншіден сол терлеп тұрған арқасына ешқандай көрпешеде, бөстекте төсемей, осы күйінде мінген дұрыс болады. Үшіншіден сол қызып тұрған күйінде 10-15 минут аттың үстінде аяңдап жүру керек. Қалған тағы да 10 минутын жорға болса жорғалатып, немесе жылдамдығын қосып желітуге болады. Сондағы бар жоғы сізге жететіні 20-25 минут қана керек. Осы қағидаларды қолдан келгенше уақыт тауып орындайтын болсаңыздар, нәтижені бірден байқайтын боласыздар. Ал әйелдер үшін атпен жүру денсаулықтың көптеген мәселелерін шешеді, тіпті босануға дейінгі мәселелерге дейін. Шынымен де жігіттер еркектік қуаттарыңызды күшейтіп, дені сау ұрпақты қаласаңыздар, арақты, темекіні тастайық, көп отырудан сақтанайық, аяқта жыл ұстап, жалпы артық жүрістен сақ болайық. Бос уақыт тауып отбасымызбен атқа мінейік. Комментарий қалдырып, каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар, себебі алдағы уақытта да қоғамға пайдасы көп танымдық тақырыптарды қозғайтын боламыз. Денсаулығымыз мықты болсын, ер азаматтарымыз аттан түспесін, еліміз қазақ елі жасай берсін ағайын.